Қызылқала қалашығы. Маңғыстау облысы, Маңғыстау ауданы Шетпе ауылынан 20 км солтүстік батыс бағытта Ақмыш бұлағы жағасында орналасқан. Қызылқала қалашығы 10-13 ғасырлардағы археологиялық ескерткіштердің бірі. Алғашқыда ескерткіштің қабырғалары ғана бекітілген керуен сарай болғаны, ал кейіннен сыртынан таспен қапталып, 13 қарауыл мұнаралы мықты қамалға айналдырылған. Суы мол, табиғаты жұмсақ, Қаратау баурайындағы оазис 13 ғасырдың бірінші ширегіне дейін көп құрылысты, бау-бақшалы, көл тоғандары бар үлкен қамалға айналды. Археологиялық зерттеулер мен тарихи жазбаларға сүйенсек, бұл қалашық алғаш рет араб тарихшысы Ал-Истахри 13-ші ғасырда атап өткен Түбектінің астанасы әйгілі Маңғышлақ қаласының орны болуы ықтимал.